Жеңіс, Ғани, достықтарыңызға қанша жыл болды? Енді біздің достығымызға, мінекі бұйыртса, биыл 35 жыл. Достық, ол, қалай айтсам екен, ол да махаббат сияқты. Махаббат сияқты ол біреуге беріледі, біреуге берілмейді. Мен Құдайыма ризамын, ол ондай сезім менде болғанына. Бұл достық, қалай айтсам екен, біздің достық есеппен емес, ессіз, ессіз сүйу достығы. Әрине, біз Жеңіс екеуміз жайында бұл 35 жылдың ішінде не бір әңгімелер болды. Екеумізді үйлендіріп қойды, екеумізді жатқызып қойды, екеумізді ажыратып қайттан қосып қойды. Мен өзім жолдасымнан ажырасып кетіппін, бұл өз жолдасынан ажырасып кетіппін. Сонда ана бір қызық оқиға болды. Бір рет Шымкентте пойыз күтіп тұрдым ба, әйтеуір вокзалда тұрдым Шымкент қаласында. Сонда тұрдым. Біреу қасым өтті, әй анау кім қой дейді? Кім? Әй, анау жоқа ғой дейді. Қай жоқа? Әй, анау перекрестта жоқа ше дейді. Өй, әй, сен естің ба дейді. Анау Жеңіс Қақова үй салып алып, ол кезде бұлар жаңадан үй салып, соған кіріп атырған. Жаңадан үй салып алып, сол күйеуін қуып жіберіп, мына Ғани Құлжанды кіргізіп алып үйіне дейді. Сондай дегенде мен шалқама түстім. Менің бөлмем Жеңістің, яғни Тоқтасының үйінде менің бөлмем бар. Мен енді қазір Астанада тұрғандықтан көбінесе сьемкаға, түсірілімдерге Алматыға барамыз ғой. Сол кезде енді мына Жеңістің жан-жары Тоқтасынға мың да бір рахмет. Менің досымның жан-жары біздің достығымызды түсінетініне мен Құдайға ризамын. Неге десеңіз, қазір көбісі түсінбейді әйел мен еркектің достығын. Ал бірақ Тохан соны түсінді. Бір-бірлеріңіздің үш жағымды және үш жағымсыз қасиеттеріңізді айтсаңыздар. Өте жақсы сұрақ. Айта алмай жүрген арманым еді осы. Айтып қал енді. Жеңістің жақсы қасиеті бұл ер мінездігі, достыққа сенімділігі. Ең бастысы бұл өзінің отбасына, ошақ қасына, өзінің жан-жары Тоқтасынға деген, өзінің бала-шағасына деген, тіпті үйіндегі мына прессада айғайлап жүрген итіне дейін өзінің шын берілген махаббаты, оның жүрегі өзінің үйіндегі сондай ашық. Бұлардың үйіндегі махаббат бір странный махаббат. Қызық махаббат. Жолдасыңызбен қалай таныстыңыздар? Мен ол жігіт мені Юрмалада ең алғашқы байқауда мен ән айтқан кезде менің жолдасым әскерде болған екен. Мені теледидардан көреді. Сосын көреді де негізі менің жолдасым кішкентай кезінде мен үйленсем бойы ұзын қызға үйленем деп өзіне мақсат қойған екен. Соны мені теледидардан көргенде мынау не деген ұзын, өзі арық, өзі ұзын деп жаңағы көреді. Сосын менің курстастарым арқылы танысады. Жаңағы менің афишамды, концерттік афишамды соның бөлмесінен көріп, мына қызды мен Юрмаладан көріп едім, бұл қыз қайықтан жүр деп. Десе, ей, мына мәдениет министрлігінің жатақханасында тұрады, менің курстасым деп. Содан мен жолдасым сол жатақханаға келеді, менімен танысуға. Мен сосын қамшыны бастым, осы маған дұрыс күйеу болады ғой деп, өзім ұстап алдым да айттым, әй, үйленейік, менің де жасым келіп қалды, сенің де жасың келіп қалды. Деп сосын ол айтады маған, біз әлі бір-біріміз танымаймыз ғой, жүре тұрайық дейді. Мен айтамын, мен жүруге дым уақытым жоқ менің. Жасым 26-ға келді, мен қай кезде бөпелі боламын? Қой, тез-тез үйленіп, бала туайық, сосын көрерміз әрі қарай деп. Сонымен енді Аллах бұйыртса, енді 24 жыл болып тұрып жатқанымызға. Бір қарағанда Жеңіс ер мінезді болып көрінгенімен, кейде әйел ретінде қайғыратын, мұңаятын сәттері болады.
Бүгінде төрт құбыласы түгел секілді болып көрінгенімен, оның аздап өкінетін сәттері де баршылық. Соның бірі қызым болса деген арманы. Жеңіс, өміріңізде нені өзгертер едіңіз? Барлық дүние жоғарыдан бір Алланың бұйрығымен келіп тұрған дүние. Уақыт өткізіп алдым деп мен өкінгенімен ол маған бұйырмаған дүние. Бұйрық болмады мен маған қызыз дүниеге алып келуге. Сондықтан да кейде бір өкініш болады. Жолдасым өкінеді. Қыз туып бермедің сен маған деп. Сол енді мен айтамын, жарайды енді, екі ұлың алып келеді ғой қыздарды саған деп. Жалғыз сосы жайт қана емес. Жеңістің өмірінде күрсініспен еске алатын өзге де қиын сәттер бар. Жалпы өнер жолы ол үшін оңай болған жоқ. Неге екені белгісіз, талай концерттерде тауы шағылып төмен қараған кездері болды. Менің де өмірімде қиыншылықтар болды. Менің де жас кезімде тіпті концертке келіп, сіз концертке қатысасыз, сіз осы әнді айтасыз дейді. Одан жаңағы дайындығына барасыз, туған тұсқаның айтасыз, мен осында концертке шығайын деп жатырмын. Олар мен үшін тіпті концертке билет алып келеді. Сол кезде кешке қарай концертке келгеніңде өлең айтамын деп, сен программада жоқсың да, бағдарламада жоқсың. Мен неге жоқпын, мен бүгін дайындықта болдым ғой сен. Жоқ, бүгін ән көбейіп кет, сен келесі жолы шығасың деп бетіңді қайтара салады. Ал жаңа ән айтып бастап келе жатқан жас әншіге, армандаған сахнасына шығамын деп жүрегін алып ұшып тұрған адамның бетіне су бүркіп тастап қайтарып жіберген ол өте ауыр. Негізінде жаңа әне айтып жатыр ғой, жеңісті ер мінезді деген менде жүрегі нәзік деп. Расында да мен ойлар едім, әйел затты бәрібір де әйел. Әйелдің жүрегі нәзік болады. Қазақта мақал бар ғой. Алтын басты әйелден бақа басты еркек артық деп. Әйел мың жерден мен кереметпін, мен батырмын. Мен сондай ештеңеден қорықпайтын адаммын дегеннің өзінде де әйел адамның жүрегі нәзік болады. Сондықтан да менің де жүрегім өте нәзік. Мен тіпті теледидардан кино көріп отырып жылай саламын. Тым болмаса бір теледидарда бір тастанды бала көрсем жылай саламын. Бақытсыз әйелді көрсем жылай саламын. Жеңіс Ысқақова бүгінде қай жағынан алып қарасақ та бақытты жан. Алайда балалық шағы да дәл осылай болды деп айту қиын. Ерке, ер мінезді болып өскен оған әкесінің қазасы өте ауыр болды. Әке сені күн сайын сағынамын. Бір сәттерге ғана мен кішкене қиналамын. Мен енді жастау кезімде осы өнер жолын бастап жатқан кезде кішкене пысықтау болуым керек еді. Мына айтады қазақта бір жаман мақал бар, қазақы бала бала емес деп. Мен әрине өзім ерке болдым, расында да мен кішкентай кезімде әкем мені жекеменшік қызым деп бетімнен қақпай осы 18 жасқа дейін мені әкем әбден еркелетті. Бірақ өкінішке орай 18-ге толған кезімде мен әкемнен айырылдым. Мүмкін сонан кейін ба бір еркелеп, көңілім толып, дүниеде осындай болып толып жүрген кезде әкемнен айырылдым, шешем жалғызсырап қалды, соның бәрі менің жүрегіме түсіп кетті ме? Мен кішкене қорқақтау болдым ба, өзіме бір сенімсіздеу болдым ба, тіпті сондай кездерім болды менің. Сол кезде кішкене пысықтау болғанымды, мүмкін бүгінгі менің жемістерім бұдан үлкенде болар. Адам өзі туралы көп нәрсені сырттан естейді ғой. Және де оны менің қасымдағы адамдар, не туған туысқаным, не болмаса жолдасым айтуы мүмкін. Бірақ менің әкемнің, анамның айтуы бойынша, 9 май күні елдердің бәрі тойлап жатқанда таңертеңгі 9-да дүниеге келіппін. Ол таңертең 9-да дүниеге келгенімді осы жақында ғана шешемнен сұрадым. Мама, осы сіз мен қай кезде дүниеге алып келдіңіз деп, таңертең 9-да деді. Өйткені есімде әкең парадтан кейін маған ауруханаға келген деп айтады.
сол әкем тойлап жүріп естіген бала дүниеге келді деп, содан жеңіс болсын деген. Бірақ енді мен ойлаймын, әр адамның расында аты өзіне бір сай, емеуса бір бір мәнін алып келеді өмірінің деп. Сосын мен ойлаймын, бұл өмірде бір үлкен бір қазір Құдайға мыңда бір шүкір бейбітшілік заман ғой. Бір жеңіске жеттім деп жаңағыдай бір айтқаннан гөрі өмірдегі жасаған әрбір еңбегіңнің жемісін жеңіс деп айтуға болады. Бүгінгі күні мысалы көшеде келе жатқанда енді күнделікті бүйтіп көзіңді бояп, шашыңа укладка жасап солай жүрмейсің ғой. Сондай кезде біреулер сіз жеңіссіз бе деп сұрайды. Сол кезде мен бояуса сосын өзіме өзім ұнамай тұрған кезде жеңіспін деп айтуға ұяламын да, жоқ жеңіс емес пе, жоқ деп өтіп кетемін ғой. Сол кезде маған қарайды, қойыңызшы дауысыңыздан танып қойдық қой дейді. Мен ойлаймын, әнші үшін егерде сізді дауысыңыздан танып жатса, ол да бір сіздің жеңісіңіз дер едім. Өйткені әншіні дауысынан таныған ол үлкен жеңіс. Бұл женістің женісі ғана емес, әрі бақытты. Ол екі дәуір, екі формацияны көрген әнші. Бүгінгінің бейне баян арқылы танымал болып шыға келетін жас әншілері секілді емес, ол шалғай ауылдарда өнер көрсетудің не екенін жақсы біледі. Қазақстанның аймақ-аймағын аралау, жаңағы ең қызығы қыс болса, бізді солтүстік аудандарға жіберетін. Жаз болса, оңтүстік аудандарға жіберетін. Жазда сол масамен таласып, өлең айтып жатқанда жаңағы көк шыбын, мен жаңағы масалар, кішкентей-кішкентей жаңағы шыбындар деп өлең айтып, ол кезде жаңағы оркестрмен айтасыз деп деміңді алған кезде масада жұтып қалған кезіміз болды. Ал қысты күні өлең айтып тұрған кезде микрофон ұстап тұрасың. Өлең айтқанда аузыңнан бу шығып тұрады, бірақ сен жаңағы жалаң аяқ, жаңа басаношкаменен жеңіл жібек көйлек киіп, өтірік күліп өлең айтып аузыңнан бу шығып тұрады. Одан барлығымызды жинап алып, көк кубанец деген машина болады, соған отырып аламыз. Оның іші кейде суық болады, кейде шаң болады, кейде ыстық болады. Сонда менің бір әлі есімде, қазірде мына гастрольдік сапарларға шығамыз. Сондай кездерде жаңағы кубанес машинада бүкіл ансамбль гүлдер, онда Мақпал да бар, онда Сенбек те бар, онда Бақтияр да бар, онда Гүлнар Сейхімбаева да бар, Айжан Нұрмағанбетова да бар, Майра Нүркенова да бар. Ол кезде гүлдер ансамблінде бишілер бір 15-16 қыз жүрсе, әншілерден 10 шақты әнші жүреді. Дәстүрлі әншілеріміз бар. Қалампыр Рахимова бар, Қапаш Құлышова бар, Қайрат Құдайбергеновтер бар, Айткүл, Қанат Қайраттар, Қайрат та бар. Біздің Қайрат Байбосынов ағамыз да бар. Соның барлығымыз бір автобуспен жүреміз. Ол автобустың іші әңгіме, күлкі, ертек айтамыз, бір-бірімізді қорықтамыз, тіпті күніне 3-4 концерт береміз сонда. Екі концерт болған күн бізге бір жеңіл күн, демалыс күн. А қалған күндері сағат 12-де бергеннен кешкі 9-да соңғы концертіңді бересің, одан шығып басқа ауылға кетесің. Сонда шаң жұтып, сонда бізде бір теледидарға шығып бетімізді насихаттау, осындай әншіміз бізде өзімізді көрсету, біз жаңағы ел аралап, көк автобусқа мініп алып ән айтып жүреміз. Мен ойлар едім, менің заманымдағы әртістер, бақытты әртістер, өйткені олар ауыл, аймақтың бәрін аралап, өзінің көрермендерімен жүзбе-жүз кездесіп, солардың көзіне қарап ән айтты. Сол көрермендер де бақытты болды. Сол әншілердің қасында отырып дауысын таңдаған. Сондықтан да мен ойлаймын, менің заманымдағы әншілер нағыз әншілер болды. Жеңіс Ысқақова оптимист адам. Байқағанымыз көңіл жабырқатар жайттарды көбіне елемеуге тырысады. Көрермендері мен әріптестерінің және жақындарының арасында әркез қағытпа қалжынын айтып, жаздай жадырап жүреді. Бүгінде ол адал жар,
аяулы ана, ақжарқын дос және халқының сүйікті әншісі. Бұл оның еңбек қорлығы арқасында бағындырған белестері мен жеңісі және бақыттың құпиясы. Ал марқұм әкесінің көздегені толығымен орындалған секілді.